Күні кеше әнші Жанар Хамитованың қазасы елді есеңгіретіп тастады. Өнер адамдары да Инстаграм желісіндегі парақшаларында әншімен қоштасып, жан тебірентер жазбаларын бөлісті. Тенгриньюз кезет мезгілсіз өмірден өткен өнер адамдарын еске алады. Оразал Досбосынов 1975 жылы 15 қарашада Алматы облысы Райымбек ауданы Тегістік ауында дүниеге келген. Айтыскер ақын небәрі 29 жасында қайтыс болды. Ақынның анасының айтуынша Оразалының әкесі үш ағайынды болған Жарылқасын, Қасым, Оразалы. Жарылқасынның ағасы Оразалы Қытайда Текеш жерінде ақын жыршы болған. Сөйтіп өнер қуып жүріп хабарсыз кетіпті. Жарылқасын сол бауырының аты өшпесін деп ұлына Оразалы атын беріпті. Айтыс өнерінде ерекше мақамымен реформатор ақын ретінде танылған Оразалы көзі тірісінде Құлманбеттің құлына атанған. Алматы облысы Шонжы ауылына келе жатып көлікпен аударылған Оразалы Досбосынов 30 жасқа толар уақытында дүниеден өтті. Ақынның артынан 2 жылдан кейін жары Ажар Түзелбек қызы 2011 жылы жол апатынан ажал құшты. Өнер адамдарының артынан Нұрайша есімді қыздары мен Нұрсұлтан есімді ұлдары қалған. Айтыста ақындарын қабылаңғып, баптайтын батырларын бағылаңғып. Олимпиада чемпионы 1980 жылы 4 сәуірде Түркістан қаласында дүниеге келген. Бекзат небәрі 20 жасында Олимпиада ойындарында топ жарып, елбасының қолынан бірінші дәрежелі Барыс орденін алған тұңғыш спортшы болды. Боксшы 31 желтоқсанда жаңа жылға санаулы минуттар қалғанда Шымкент қаласы жанындағы Темірлан бекеті маңындағы жол апатынан қаза болды. Түркістан қаласында Бекзат Саттарханов атындағы ықшамаудан мен спорт кешені, сондай-ақ Алматы қаласындағы көшелердің біріне чемпионның аты берілген. 2002 жылдан бастап бокстан Бекзат Саттарханды еске алуға арналған дәстүрлі халықаралық турнир өткізіліп жүр. Наби Аймұратов аз ғана өмірінде ән өнерінде із қалдыра білген әнші. Оның мектептегі махаббат, ақшағала, гүлімсің әндері әлі күнге дейін халық жадында. Әнші 2009 жылы 15 маусымда жол апатынан қаза тапқан. Көлік апаты Самара-Шымкент тас жолының Шиелі ауданы аумағында болған. Тойдан асығып шыққан Наби келіншегімен қоштасқандай болып, оны құшақтап, сол жолы Еркін Нұржанов отырған көлікке мінген. Апат болған кезде Набидің қорғаныс белдігі тағылмаған, ал әншінің өзі шырт ұйқыда болған. Әншілер отырған көлікті деген жүргізуші жылдамдықты 230-ға жеткізген. Күндей таза көңілі, қардай аппақ парақта, ең алғашқы махаббат басталады сабақта. Аз уақыт ішінде көрермен көзайымына айналған тележүргізуші Руслан Бөлебай да жол апатынан қаза тапқан. Талантты азаматтың дүниеден өткеніне биыл 10 жыл болған. Тележүргізуші ұлттық арнадағы Таңшолпан бағдарламасы арқылы танылған. Елге кеңінен танылып үлгерген журналист 2009 жылы 16 шілдеде жол апатынан қаза тапқан. Тележүргізушіліктен бөлек Руслан актерлік қырымен де танылып үлгерген. Әрбір қазақ өз елінің ел таңбасын, әнұранын, сондай-ақ көк байрағын қастерлеп жүрегінің түбінде сүйіспеншілікпен ұстау керек деп айтуға болады. Қазақстандық мәнерлеп сырғанаушы Денистен 1993 жылы 13 маусымда Алматы қаласында дүниеге келген. 2014 жылы мәнерлеп сырғанаудан Сочи олимпиадасында 255-10 ұпаймен қола медальға ие болған. Ол 2018 жылы Алматы қаласында ұрылардың қолынан қаза тапқан. Спортшы көлігінің айнасын ұрлап бара жатқан екі адамның үстінен түскен. Ол 2018 жылы Алматы қаласында ұрылардың қолынан қаза болған. Спортшы көлігінің айнасын ұрлап бара жатқан екі адамның үстінен түскен. Арада басталған жанжал барысында ұрылар Денис стендап шақтап кеткен. Спортшы 2018 жылы 19 шілдеде қаза тапқан. Хотелось бы лучше вот только в произвольной, потому что все остальное я сделал замечательно. Произвольная я упал только на одном прыжке. Сам тяжел. Балаларға арналған бағдарламалар арқылы танылған Құтжан Бағлан алғашқы мүшелі 13 жасында қайтыс болған. Жас жүргізуші 2019 жылы 16 мамырда қаза тапқан. Бағлан Құтжан 2006 жылы 4 наурызда Ақтөбе облысы Алға қаласында өнерпаздар отбасында дүниеге келген. Әкесі Ғалымбек Башиев әнші, ал Ләйлә Башиева балабақшада музыка жетекшісі болып қызмет етеді. Бағлан отбасының тұңғышы, жас жүргізушінің екі қарындасы мен інісі бар. Оның телеарнадағы карьерасы 2017 жылы қаңтарда басталған. Сол кезде балапан
телеарнасына қабылдан, кейіннен Қазақ радиосында Балдәурен балалар интерактив ойын жүргізген. Сонымен қатар, Бағлан спортта да бірнеше жетістікке жеткен. 2015 жылдан бастап велоспортқа қатысқан, Қазақстан Республикасының спорт шеберіне үміткер болды. Соңғы жылдары баскетбол және қазақша күреспен айналысқан. Жол апатынан қаза тапқан Бағлан Құтжанды соңғы сапарға шығарып салу рәсімі 18 мамырда Ақтөбе қаласында өткен. Қайырлы күн достар. Сәлем біздің сүйікті көрермендер. Бүгін біз мектепке барамыз. Жанар Хамитова 1989 жылы Қарағанды облысы Қарқаралы ауылында дүниеге келген. Шығармашылыққа жақын болған ол кішкентай кезінен спортпен де шұғылданған. Жас әнші шығармашылық карьерасын қыздардан құрылған China Town тобынан бастаған. Көп ұзамай суперстар кезі жеңімпазы Нұржан Керменбаевпен бірге арнау дуэтін құрды. Бірақ дуэттің ғұмыры ұзаққа созылмады. 2009 жылы күтпеген жерден Жанар топтан кетіп қалған. Тұрмыс құрып шетелге кеткен Жанар Қазақстанға оралғаннан кейін шығармашылық карьерасын қайта бастағысы келетінін айтқан. Сол кезде оған әріптесі Севи Махмуди қол созып, мейрамханада әнші болып қызмет етуді ұсынған. Бірақ көп ұзамай Жанардың көңіл күйі жиі өзгеріп, тұрақты жұмыс істеуге дайын болмауының кесірінен Жанар мен Севи өзара серіктестігін тоқтатқан. 16 қыркүйекте дүниеден озған. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, өз-өзіне қол жұмсау дерегі бойынша іс қозғалған.